Ақмола облысының Зеренді ауданындағы 5 елді мекенді де су басу қаупы бар. Қазір бұл ауылдарда жедел түрде тасқынның алдын алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Құтқарушылар күшейтілген режимде жұмыс істеуде. Ауыл тұрғындарда сақтық шараларын күшейткен. Қазір олар қауіпті аймақтарда тұрған баспаналардың жанына құм салынған қап төсеп, бөгеттер жасап жатыр. Ауылға барған құтқарушыларға да көмектесіп, тасқынның алдын алу үшін бел жазбай еңбек етіп жатыр. Бізде әлі қар көп, ана төбеде қар әлі жатыр. Есі осыдан бірек күннен кейін күн жылып сүйтте батыр дейді. Су басатын жерлер, қауіпті жерлер бізде бар. Соларды су көтерілгені басып кетпеу үшін осындай жағы тоған жасау керек. Алдын ала жасақ қою керек. Биыл тасқын судан қауіп күшті, құтқарушылар күндіз-түні апаттың алдын алып жатса да, аймақта жағдай әлі де тұрақсыз. Қарғын су ауылдарға кіріп, аулаларға жайылған. Бірнеше елді мекенге баратын жолдарды да ағын су шайды. Десе де аудандық төтеншеліктер жағдайды бақылауда ұстап отырмыз дейді. Су тасқынына қарсы шаралар қазір қарқынды жүріп жатыр. Ауылдарға инерттік материалдар жеткізіліп, бөгеттер жасап жатырмыз. Өзен көлдердегі судың деңгейінде арнайы штаб қатаң бақылап отыр. Ал қарғын су шайып кеткен жол учаскелеріне құтқарушылар мен арнайы техникалар жұмылдырылып, күзетшілік қойылған.